12 жасқа толған балаларға арналған. Ассалаумы алейкум, ардақты ағайын. Қазақта бір әруақтер бар бекет деген, Алласы берген бағын екетпеген, қақ жарып қаратасты оғландыны, зайрым сан ұрпаққа жетет деген. Міне халық аузында даңқы осылайша өлең боп өрілген, ұлы есімі ғасырдан ғасырға берілген Бекет Мырзағыл ұлының дүниеге келуі, жаратқан иемнің адам деп аталатын пендесіне шапағатын шаша сыйлаған нұр болыпты. О баста жұмыр басты пенде болып жаратылып, дара қасиеттерімен даңқы шыққан пірбекеттің тылсым табиғатын тануға талпынып, оның небір ғажайып сырларын саралап, ғұлама ғұмыр намасын кейін ұрпақ қаластыру аса киелі де қастерлі парыз. Осы іске, ізгі ізденіске, өзінің 40 жылға жуық өмірін арнап, айшықты ізін қалдырып келе жатқан ардақты азамат Ислам қажы Мырзабекұлы Қосқұлақ деген. Ислам Мырзабекұлы 1945 жылы Түркменстанда туды. Қарақалпақстанда және өз еліміздегі мектептерде ұстаздық, директорлық қызметтер атқарды. Бекет ата жайлы имандылық тарихи тағылымды 5 кітабын жарыққа шығарды. Бекет ата 1750 жылы Жемөзеннің бойындағы Кеңзой өңірінде дүниеге келген. Ол 1770 жылдары осындағы өз мешітінде шәкірт тәрбиелеп ұстаздық еткен. Атаның әкесі Мырзағұл, анасы Жәния және ұлы Тоғай осы ақ мешітте мәңгілік орын алған. Ата мұраларын зерделі зерттеуші Ислам қажы Мырзабекұлы ұлы баба киесі дарыған осы ақ мешітті замана талабына сай етуге де мол лөз қосқан азамат. Ол өзі еңбек етіп жүрген ақ мешіт туралы былай дейді. Бұл енді атаның туған жері, кіндік қанының тамған жері, талбесікке тербелген жері деуге болады. 1997-98 жылдары ақ мешіт құрылысы басталды. Мұны сол уақыттағы облыс әкімі Рауил Шырдабаевтың, аудан әкімі Төкен Жұмағұловтың тікелей басшылығымен, сондай ақ аудан облыс әкімінің орынбасары Нұршаевтың тікелей басшылығымен, солардың қолдап қуаттауымен бүкіл жылой халқының осыған бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарақ жұмыра қимылдаудың арқасында 97-98 жылдары мешіт үй салынып бітті. Содан бері халықтың рухани, тарихи, діни орталығы болып келе жатыр. Енді мына ұзақ уақыттан бері мына осы атаның мына тарихын, атаның мына өмір деректерін, атаның қасиеттерін зерттеумен айналысып жүрсіз. Оған енді Алла қуат берсін. Осы іске қалай кірістіңіз? Күні бүгінге дейін қаншама еңбек жаздыңыз? Сол туралы айтып берсеңіз. Маған бұл ой 1970 жылдары келді осы ой. Атаны жарыққа шығару, ата жайлы бір қағазға түсіру туралы осы әкелеріміз әңгіме жүргізсе де, екі қонақтар көп келетін әкем діни қызметкер болды. Ишан атағына лауазымы ие болды. Анам да сондай діни қызметкер болды. Солардың әсері болар. Үнемі сол ата жайлы әңгімелер тыңдап отырғанда, соларды үнемі жазып алып отыратын едім. 1993 жылы Өзбекстанның Гагарин қаласындағы баспадан алғашқы кітабым шықты. Одан кейін 99 жылы осы Ақтаудағы баспаханадан шықты келесі кітабын, 2000 жылы Алматыдағы Дәуір және Өлке баспалардан қос кітапты қатар шығардым. Киелі есімі ел аузында ғажайып аңыз боп өрілген, қадір қасиеті ұрпақтан ұрпаққа ұран болып берілген пір атаның өмірнамалық деректерін жинау әрине оңайға соқпайтындығы ақиқат. Ол осы салаға барша ынта ықыласын арнаған Ислам Мырзабекұлынан да қажымас қайратты, таймас табандылықты қажет етті. Осы орайда ол кең байтақ еліміздің түпкір-түкпірін аралап, Орта Азия республикаларына сан мәрте сапар шекті. Әрине, есінде қалған елеулі сәттері де аз болмаған екен. Соңғы бір сапарында Түркменстанның Балқан облысының
қазіргі түркмен башы бұрынғы Красноводск шаһарында болдым. Оған болуыма себеп сол жерде бір кісі Бегетан тұрпатын жасап, соған ата қызмет жасап жүрді естіген болатынмын. Бұл кісінің атын білмеймін, мекенжайын білмеймін, тек тәуекел деп. Сол түнгі 12-лерде бардық, осы жерден шығып, сол жерде бір түркмен кісіне жолығып, соған өтініш жасадым, бір қазақ шалының үйін алып барды, бұл кісі алып барды. Соның кісіге шаурамды айтып едім, ол жаңа кісінің үйін алып барды, ата жайлы қызмет жасап жүрген, сөн деген қонақ кісі екен. Әңгімелестік, қонақ қылып, таң алдында ата аян берді. Балам деді, менің бас жағымда, тұрпатының бас жағында төрт үйімшік бар. Соның сөнгі айт, алғандай болса екеуін алсын, алса бәрін де алсын деп. Сосын таңертең тұрғаннан кейін сөкеңе әлгі атаның аяндағы айтылғандарды айтып едім, бетіме жалт қарап, бұны қайдан білесің дегендей сыңайда сұрақ пішінде қарады. Сосын мен айттым, түнде ата аян берді. Айтты, сол бойынша айттым, мен бірінші келуім деп жатырмын ғой. Оның басында үйімшектері, бірақ санын білмеймін деді. Таңертең мәшинемен қала шетіндегі алаша қорымнан атаның мешітіне барып дұға оқыдық. Сосын сол қорымның шетінде шарбақтың сыртынан төрт мәшине ес құшқыларды тастаған екен, мусор дейді ғой солар. Сол шашылып мәшинеден төккен кезде атаның шарбақтан ішке ысырылып атаның тұрпатына тиіп тұр екен, араласып кеткен. Соны ол көрді де, енді менің төртеуін де жоқ қыламын деді бұл дүзір әкеліп. Міне бұл атаның құдіреті деп ойлаймын. Атаның мына жәдігерлерден, яғни ата тұсынған заттардан не білесіз? Хабарыңыз бар ма? Жүргенде бір кездескен кездеріңіз болды ма? Мына оңтүстік қазақстан облысының Жетісай қаласында ата ұрпағы Аралбайұлы Көбен деген кісі тұрады. Сол кісінің үйінде атаның киіз үйінің маңдайшасы бар. Көп заттар қалмаған ғой. Иә, сосын атаның бір пайдаланған табағы ертеректе ана атаның оғландағы мешіттің жоғарысында бір кеуек, бір кішкене үй сияқты бар жоғары төбеде. Соның ішінде ертеректе бар еді, осы 70-ші жылдарға дейін тұрды. Соны Қарпақстанның Шоманай ауданында тұратын бір кісі, аты жөнімді кітабында бар, сол ырым қылып үйіне алып кеткен. Менің үйімде тұр деді, мен ол кісіге айттым, ол жерде тұрмау керек, мұражайда тұру керек, халық көрсін, сіздің үйіңізден кім көреді оны деді. Ол кісі ойланып қалды, сол кісінің сол не алып келу керек деп ойлаймын мен. Бекет ата мұрасын зерттеуде барша өмірінің мұраты санаған Ислам Мырзабекұлы бір ата туралы естіген бір дерек үшін бір ел асып, талмай сапар шегіп, тынбай ізденіп, тірнектеп жинаған мәліметтерін молайта түсуге қашанда дайын тұрды. Ол сол деректерді алдымен өз зердесінен өткізіп, елеп екшеп, сонан соң ел назарына ұсынуды мақсат етті. Бір тапқан бір тың деректеріңіз бар ма? Тың деректер осы былтыр қараша айының 20-сында Ақтөбенің Мұғалжар ауданында болған жайым бар. Біз шалдардан есейтін едік, атаның тағы бір мешітті сол Мұғалжар тауының етегінде деп. Соған бардым, ол Ақтөбенің ар жағында 100 шақырым шамасында Ембі деген сынса бар, соның ар жағында келесі разъезд 18 шақырым жерде Қырғыз деп аталады екен, сол разъездің өкпе тұсында атаның биік төбенің басында сайдың жоғарысында Бекет сай деген сай атаның атымен аталған, сол жерде атаның үлкен салған мешітті, соның қаңқасы тұр. Қазір екі бөлмесінің тек жары тұр. Енді соны биыл алла қаласа барып сол жерге тақта тас орнатып, сыртын шарбақтап бір ас садақа беріп қайтқым келеді. Сіз білетін қазір атаның қанша мешіті бар сонда қазір? Менің есебім бойынша атаның 7 мешіті бар деп білеміз. Бұл бір 7 қасиетті сан ғой. Енді осы Ақ мешіт алғашқы оқып бітіріп келгеннен кейін салған. Одан кейін ескі бейнеудегі жыл маусымына сәйкес сосын Оландағы мешітке жұмыс жасап тұрған. Сосын мына Бозаш түбегіндегі Тобықтың ойындағы мешіті 4-ші мешіті, 5-ші мешіті мына Байшағыр деген жерде Үстірттің Қарпақстан бөлігінде, ол 90-шы жылдары соның қаңқасы тұр еді. Қазір біле қоймадым, енді оны да болашақта жасауымыз керек. Бүгінгі ұрпақтар болып енді оған Өзбекстан Республикасынан рұқсат алу керек, виза аштыру керек. Ол қазір 5 күн береді, 5 күнде ештеңе жасай алмаймыз ғой. Оған айлап виза аштыру керек. Оған енді ықыласты азаматтар болса, енді қазір осы мына бизнесмендер дейміз ғой, мырза жігіттер, солар, меценаттар көмектессе, соны ұйымдастыру керек. Бұл өте қажет, енді ұрпаққа қалу керек бұл. Сосын келесі мешітті анау Маңғыстау ауданынан шетпеден 40 шақырымдай жердегі Тиген ауылында деп естеміз. Сосын мынау енді біз айтып отырған 7-ші мешітті.
кезінде ата тұтынған жәдігерлер, әсіресе атаның қасиетті көк асасы, небір ғажайып аңыздар арқауын айналған. Олар аса киелі мұра ретінде сақталып, бүгінде ұрпақтан ұрпаққа ұласып келеді. Атаның екі асасы бар деп ойлаймын. Бірінші асасы өзінің анау Хивада оқығанда ұстазы лақтырғанда мешіттен осы оғландағы түскен аста бұл бір бұл енді Түркменстанның Мара облысының Байрамбар шаһарында айып берген ұлы Бердіхан үйінде сақталды. Екіншісі ақ мешітте бала оқытқанда ата тағы да мешіттің төбесіне аста лақтырады біздің естуімізше. Сонда екі бала отырып қалады, біреуі Оразай баласы, біреуі мына Құлжан ата, екеуі де ру әлім кетелер екен. Сосын неге отырып қалдыңдар дегенде, иншалла ол асаларды біз табатын шығармыз дейді. Балдар жүгіріп кетеді, олар қалып қояды. Содан екеуі сол асаны көреді. Сол аса қазір бұл күнде Ақтөбе облысының Қобда ауданындағы Жиренқопа ауылының тұрғыны Латып ұлы Тұрсынға үйде сақталып тұр. Түркменстандағы асаны оны көрдім мен, бірнеше рет көрдім. Екі асаны да бірдей. Бірдей ма? Мен мына макетін жасаттым мына Ақтөбе деген, екеуі бірдей. Ана 41-ші жылы шілде айында Айперин ағамыздың үйінде үйі шілде айында өртеніп кетеді. Сонда аса ши оралы шиді асада аман қалады, білінбейді. 96-шы жылы вице-премьер кезінде Тасмағанбетов сол үйде болып асаны қалдыртқан екен Алматыға. Сонда ғалымдар көріп асада бір таңбалар бар. Сол таңбаларды айтқан сонда ғалымдар мұнда болашақта адамзат не күтіп тұр деген сұраққа жауап береді. Мен дәл айта алмаймын, мұны араб ғалымдары білуі мүмкін депті. Енді сол ол кісі жұмыс ауысып кетті, содан кейін ол қалып қойды. Аса әлі де зерттелуге тиіс деп ойлаймын. Биыл Пиратаның туғанына 260 жыл. Ислам Мырзабекұлының 30 жылға артар асыл мақсаттары да аз емес. Алдағы уақытта мына атаның мен 2000 жылы мемлекеттік қатысы сүргіздегі Әбіш Кербаевтың қабылдауында болып, атаның ана оққан медресесі Өзбекстанның Хорезм облысының орталығы Ургун шаһарынан 26 шақырым жердегі 2005 жылдық тарихы бар мәдени тарихи ескі Хиуа шаһарында оққанға ата Шерғазыға медресесінде. Сол медреседе мен бірнеше рет болдым. Бұл күнде ол мұражайға айналдырылған. Сонда 4 миллион түркменнің классик шайыры Мақтымқұлы Праға, 800 мыңдай қарылпақтың классигі Қостыбайұлы Әжінязға бір бөлмеден ажыратқан екен. Неге 10 миллион аса қазақтың бекетасында бір бөлме ажыратпасқа? Деп ол кісіге төтеннен сұрақ қойып, соған өтініш жасағанмын. Сол кісі жазып алып қалған, енді қазір шиеленісіп тұр. Өйткені соның сәті биыл түсетіндей осы Ақтауда тұратын өтетілеп Қырлан деген азамат осы жұмыстанып жатыр. Сол биыл іске асады деген ойдамыз. Мен соның мына кітаптарымды сосын атаның көк асасының макетін дайындап сол кісілерге бердім. Мен сол биыл ашылу салтанатын өткіземіз деген ойым бар иншалла. Ислам қазының жұбайы Зиба Байманқызда қасиетті Меккеге сапар шегіп қажылық парызын өтеген. Ал кенже ұлы Мұхамеджан Алматыдағы Ислам университетінің түлегі, қазір Ақ мешіттің бас имамы. Маған ұлы сұраны Бекет ата туралы еңбек жазу әрі қуаныш, әрі қорқыныш болды дейді Ислам Мырзабекұлы. Адамзат баласының аса көрнекті өкілі, Құдайдың сүйген құлы, ел иесі, жер киесі Бекет ата туралы білгенімдегі баяндау бақытына ие болуым шексіз қуанышым болса, осынау дара жаратылған ұлы адамның ұлы тұлғасын ұқсата алмай ұсақтап алсам, Құдай алдында да, пір ата алдында да күнәға бату түпсіз қорқыншым болды дейді ол. Алайда Ислам қажы Мырзабекұлының 2009 жылы насихат баспасынан жарық көрген 740 беттік Бекет ата атты мына энциклопедиялық тарихи тағылымды жинақ кітабы ұлы баба өмірі оның тамаша тағылымы арқылы баршаны имандылыққа, адамгершілікке тәрбиелейтін бекеттану ғылымындағы аса құнды еңбек болғандығын атап айта аламыз. Күнлімістан, немесе ау келдескенде қиын дұшпан,
кезінде ел басынан бұл тайналған, бекетке елдір сындақ сыйласқан. Кісекін сәлемінің сөзі рақап, кететін кездескен даушерін қарғап. Көзінде көкшіл жалын жана декен, қапыда қалыса бәрі ұлатын адам еу. Сондықтан оның атын көп айтпаған, күлі жоқ қасиетін ол айтпаған. Алдында жол барысы жата декен, ит қосты маңайынау жодатпаған. Жалғызақ бір құрдасы тиіп қашып, оныңмен ойнайды екен ұйықтасып. Ел айтқан аруағына сенің кіремей, әр жүрдім жүреді екен ұласып тасып. Ер бекет оныменен сөз көрінген, күні жоқ бір қалыптан өзгерілген. Өзгері өзі түгіл сәу келедей, көрінген көлеңке сай көз көрімден. Бір күні сол құрдасы жолға шыққан, ауғанда атан түйе арбасынан. Қатыны баласымен қосаға бар, құлдайылып құлап кеткен жарбасына деу. Құлдайлап төмен құздан бара жатып, қалыпты емекеттеп бір тылық атып. Декетіп аман есен жерге түскен, түсінен ойанғандай ойға батып. Қадырын құрдасының сондан қарған, еңірі байдаладау жылап алған. Бекет жан айналайын сен болмасаң, мен үшін құрып әдай мынау жалға. Бір жиында бекетерге қырық жыл түсіп кеппін тек кетерге. Кеш батыр кендігінен шапағат бер, кетпесін әзіл тарап шет бөтінге. Ол рас депті бекет қолдығаным, шырылдап шығарындау сонда жанның. Мағанды әзіл айтар біреу керек, обал ғой сенің тұрай. Қалған саратын белімнен кеп баса қалған. Нан басаң көре ғой деп шешінгенде, құрдастың сұралалау шаша қарған. Түйенің төрт табаны түскен аттап, тұр екен дотасында мүрде қаптап. Сабазай деп күрсінген жиылған жұрт, кетіпті әулиені уатын жатты. Адайлар ебекет деп сыйынғанда, кеңейіп сала берген есіл жалған. Бізді ғып пендеміз ғой болты кешкен, сауында қауып қатер шығып тестен. Құлдайлап сондай құздан құларымда, арман деу ебекет деу тұрып кетсе беу. Арман деу ебекет деу тұрып кетсе беу. Әлсізге медет, күштіге айбар, зарыққанға жебеу, тарыққанға демеу, асқанға тосқан, сасқанға сая, ұрпаққа ұстаз, ұлысқа ұран, ел иесі жер киесі пратаға, қаншама тағзым қылсаң да артық емес деп білеміз. Әбіш Кекілбайұлы, жазушы, Қазақстанның еңбек ері. Өзбекстанда Гагарин деген елді мекен бар, сонда бірнеше адай атаның, бекет атаның атында ұрпақтары бар. Сол кісіге ас беріп атқанда ерте көктемінің күнінде. Сонда ас беріп атырып, жанында көрші орта жүздің ұрлық адамдары бар екен. Сол көршілері жаңа ас беріп атқан үй көршісі үйін тазалап, үйін шығарып атыр екен. Сонан соң
сол үйдің анасы айтқан болу керек қызға, үйді бүгін шығарма, адайлар Бекет атаға ас беріп жатыр деп. Сонда қыздың тілі атаға тиіңкіреп, ол біздің атамыз емес, адайлардың атасы ғой деп, сонда қатты тиіңкіреп кеткен екен. Бірақ сол күні сол Бекет ата өзінің құдірет күшімен көрсеткен болу керек, ашық жарқын күнде үй шаңырағы ортасына түсті. Содан соң ол кісілер де атаның құдіреттігіне, құрметіне қайтып сыйлап бастады. Біз Мырза Шөлді Абай атындағы совхозда жұмыс жасадым. Сонда біздің Ақылбаев деген кісі, Әбдірахман деген директоріміз бар еді. Өзі молданың баласы, сондай қазақшылыққа сөйтіп қатты берілетін еді. Сол біз атаның асына кетіп баратқанда Ақшагүл айналайын деп жаңа садақа суын беріп жіберген. Содан мен ол кісіге орамал апарып бердім менде. Сөйтіп бір күні жаңа көп малға жинап қойған сиыр фермадағы шөбөртені батыр екен. Содан жаңағы тек атаға сыйына бердім дейді. Сонда атаға сыйына бергенде жаңағы жанып алаулап атқан шоқ қалай басылғанын білмей қалдым дейді. Сөйтіп ол да атаның шарапаты. О пірата, пайғамбардың сүннетін Құраның ғып алыпсың, сопылық пен Алланың сүйіктісі болыпсың, киесі боп ұрпақтың ұраны боп қалыпсың.